Өміріңізді қайтадан бастау мүмкіндігі берілсе, өміріңізде нені өзгерткен болар едіңіз? Мен аға орыс тоқты болмадым деп бүгінгі адамдар. Бір мен тоқ. Орысша сөйлемесең, нан тауып жей алмайсың ғой. Ал сол кезде филология факультетінің араб тілі бөлімінде мен қасымда көпшілік филологтар қазақ әдебиетінен. Орыс тілі әдебиеті олардың бір шетінен филолог. Кітапты шашады ғой аналар. Түк білмеймін мен. Мен мақал кім ғой дедім. Біздің мұғалімдер бар ғой. Сондай Зейнолла Қабдол, Тұрсынбек Кәкіш, Ордалиев деген көкеміз бар. Мұхтар Әуезовтің ассистенті болған. Ырымғали Нұрғалиев, энциклопедия. Кешегі біздің Рахмақұл Бердібай, Сұлтанғали Садырбай, Қадыр Мырзалиев те сабақ берді бізге. Ал енді осылардың бәрінің алдында тұрғаннан кейін бар ғой, ол мүмкін емес сенің сабақ оқуың. Ал мен кеш қалғанмын. Аналардың лекцияларын тыңдап, не деген сұмдық. Ең соңында қазақ деген бір ұлы халық екен ғой деген ғой мен. Мен басында орыс тоқты болмадым деп жүрген ұлы халық екен ғой деп. Кеш болғанда. Ал енді қайтадан беретін болса сіз, мен сол кезде қайтадан 4-ші класстан бастап, 3-ші класстан бастап әдебиеттерді оқыр едім. Тарихты оқыр едім, мықтылап тұрып тарихты оқыр едім.